Мысырдағы оқиғаға байланысты Түркия өзінің осы елдегі елшісі Хусейн Авни Ботсалыны дипломатиялық кеңес жүргізу үшін елге қайтарып алды. Бұған жауап ретінде ресми Каирде Түркиядағы бас дипломаты Абдурахман Селахадинді елге шақырды. Бұл шешімді Түркияның премьер-министрі Реджеп Тайып Эрдоған қабылдады. Мысыр елшісі елге кетпес бұрын біздің бұл әрекетіміз Түркияға қарсы жасалып отырған жоқ. Қарым-қатынасымыз сол қалпы қала береді деді. Реджеп Тайып Эрдоған бұған дейін Мысырдағы ахуалға байланысты Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесін шұғыл түрде жиын өткізіп, оған Ұлыбритания мен Францияны атсалысуға шақырған болатын.